Fən igeyliyim. Özbekistan Memleketi Konservatoriyasında təlim aldım. Fortepiano jurnalisi boyunca. Sol, həminiz gibi sol. Xalq qabrı, neyi buluşun. Muzikant. Özüm haqqımda qeydi ak köyümdür. Hər bir nərsinin ağırdığından qara tərəfi olğanday. Bunun qarama qarşılığı qeydi sol janrı. Özümün aşı tərəfində var. Tən alı gerek. Кейінгісі ұстазларым маған көп тәрбие беріп айтатын еді, қатты өз үстінде істейтұғын, ұмтылушан жігіт деп білетұғын. Ең бірінші табысым, табыстарым енді көп болған, бірақ ең бірінші табысым мен өзімді өзім тану. Себебі өзім өзім таныған адам әлбетте кейіндегі жетіскен көрісі аңсатылар болады. Балалықта мен сол һәр дәуірде, яғни сол балалар бақшасында болғанда жүре актив болғанмын. Кейіншелік сол мектеп бастаңғыш тәлімде де сондай болғанмын. Бір уақыты болған, қандайдыр басылып қалған уақытларымнан болған. Енді сол өту дәуірі дейді, онда да бір әртүрлі сезімдер. Енді мен уақыттың өтуімен әртүрлі өзгерістер болып тұрып тұрады. Жақсы көрген кітабым Ибрайым аға Юсуповтың қос қатарларын жүріп сүйіп жақсы көріп оқимын, айырмаларын яда алғанмын. Сол Ибрайым аға Юсуп кітаплары. Мен әуесетемен сол кеулі пәк инсанларға, әрдайым сол бір өлеге жақсылық қаладығын адамларға ермасы, сол жақсы нәтижелерге ерскен, көп әуесететін адамларым көп. Шаңарағым, ата-анам, туысқан туғаларым, екі інім бар, бір қарындасым бар өзім. Ең жақсы нысаным, енді бұны қай бір нысаннан сұрасаңыз да, әмме де бір жауап болса керек. Әлбетте анам, әкем. Кәсіпім мен үшін бастаған уақытымда бұл кәсіпті білмедім, қай дәрежеде аңлап таңладым, бірақ менің бүгінгі күндегі кәсібім өмірімнің мазмұны деп қабылдаймын. Музыка бұл сөзден де ұлы бір тұйғы, өйткені бір сондай ұлы инсанлардың бір гәпі бар. Сөздер өз күшін жойтқанда музыка басланады, яғни әлбетте сезімді жеткізіп беру үшін әр дайым сөздің күші жеткен жерде әлбетте музыка таяп тұрады. Егер маған мүмкіндік берілсе, білмедім қайтаруды, деген өзімнің кәсібімнен келіп шыққан халда болғанда, көркем өнердің бүгінгі күндегі салмағын ауырлатқан болар, халыққа бір сол тар классика жөнелісінде адамлардың бір сана сезімін, мәдени бір этика эстетикасын бір рауазландыруға үлес қосқан болар еді. Әлбетте қасымда телефон, әмі уақыт, планшетім, әмде нотам. Кипәтім түскенде әләжі болғанша өзімді шалғытуға әрекет етемін. Музыка ұялмаса көркем өнеріне шұғылғанға ата-аналарыммен сөйлесіп кипәтім көтерілді. Қадірлі нәрсем мен үшін өзімнің туылып өскен үйім. Ұмытылмас салған, елі білмедім қай дәрежеде ұмытылмас салған мен өмірімде болған, бірақ күтіп аламын ұмытылмас салған. Сол мен қалер едім, адамлар бір-біріне мейірбанырақ, ітібарлырақ, бір-біріне сол жаны ауырып, бір-бірін қолдап қатпаған қалер едім. Ең соңғы қоңырау ата-анамның.